Мен Сағындық Мұхамеджан, 418 топ жалпы медицина факультетінің студентімін. Бүгінгі жүргізетін алгоритміміз жүрек аускультациясы. Бізге қажет құралдар фонендоскоп немесе стетоскоп. Алдымен қолымызды және фонендоскоптың құлақшасын және жарғағын спирттік ерітіндімен өңдеп алуымыз қажет. Өкпе аускультациясы жүргізетін бөлме жылы әрі тыныш болуы тиіс. Біз науқастың оң жағына тұрып, науқастан жартылай жалаңаштануын сұраймыз. Алдымен пальпация арқылы митральды қақпақшаны анықтап алуымыз керек. Пальпация арқылы жүрек түтікісін анықтайтын боламыз. Осында қолды жібермей тұрып, себебі қолды жіберсек, ол нүктені жоғалтуымыз мүмкін. Осында қойып, тыңдап қараймыз. Бұл жерде бірінші тон басым естіледі. Екінші нүктеміз бұғана үсті қыры мен екінші қабырға аралықта еститін боламыз. Бұл жерде бізде аорта қақпақшасын естиміз. Үшінші нүкте бұғана үсті қыры мен сол жақтағы екінші қабырға аралықтан еститін боламыз. Бұл жерден өкпе сабауын естиміз. Төртінші нүктеміз жақтағы төс аймағындағы семсер тәрізді өсіндінің бойынан еститін боламыз. Бұл жерден үш жармалы қақпақшаға сәйкес келеді. Бізде төртінші нүктені айттық. Бесінші нүктеміз Боткин эрба нүктесі. Бұл жерде төс қыры бойымен сол жақта төртінші және үшінші қабырға аймағынан анықтайтын боламыз. Жүрек жиырылу жүрегін анықтауда митральды қақпақша аймағындағы жүрек ұшы түтікісі бөлігінен тыңдап көреміз. Телефонды секунд нөмірге қойып, 15 секунд көлемінде тыңдаймыз. 15 секунд ішінде 19 рет жүрек соғу байқалды. Және 19 түрткі көбейтеміз, сонда 76 рет минутына соғу байқалады. Қалыпты жүрек соғу кезінде 60 пен 80 аралығында шығады. Жүрек тондары бірінші тон ұзақ, төмен дыбысты. Бірінші, төртінші тыңдау нүктелерінде жақсы естіледі. Диастолық үзілістен кейін пайда болады. Ұйқы және жүрек түрткісіне сәйкес келеді. Екінші тон қысқа, жоғарғы дыбысты. Екінші, үшінші тыңдау нүктелерінде жақсы естіледі. Систолық үзілістен кейін пайда болады. Ұйқы және жүрек түрткісіне сәйкес келмейді. Қорытындылай келетін болсақ, науқаста патологиялық ұшулар және де басқа дыбыстар естілмейді. Жүректің тоны ырғақты, екі тоны да анық естіледі. Жүрек жиырылу жиілігі 76 рет, қалыптыда 60 пен 80 аралығында. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыз.